Атақты Темір ханым Маргарет Тэтчер айтыпты. Елдің қуаты мен беделі ең алдымен халқының таланты мен қабілетіне байланысты. Кешір құрметті көрермен, эфирде үкімет және мен Сәкен Сейітханұлы. Бүгінгі бағдарламада мына тақырыптарды талқылаймыз. Халықтың табысын қалай арттырамыз? Әл-ауқатымызды қайтып жақсартамыз? Кәсіпкерлік саладағы қиындықтарды қалай еңсереміз? Биылғы егіс жұмыстарына дизель жеткілікті ме? Тыңайтқыш мәселесі шешілген бе? Ең басты міндет әлеуметтің әл-ауқатын жақсарту. Бұл президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы. Құзырлы органдар халықтың табысын арттыру жөніндегі бағдарламаның жобасын әзірледі. Ол үшін еңбек нарығына, өмір сүру деңгейі мен кедейлік көрсеткіштеріне, халықтың кірістері мен шығыстарына талдау жүргізілді. Нәтижесінде елдің әл-ауқатын көтеруге кедергі себептер анықталған. Сол мәселелер негізінде бағдарламаны бірнеше бағыт бойынша жүзеге асыру көзделген. Атап айтсақ, халықтың еңбек қызметінен түсетін табысты арттыру, кәсіпкерліктен түсетін табысты арттыру, жоғары өнімді жұмыс орындарын құру, жұмыс күшінің дағдыларын арттыру. Енді осы тақырыпты ары қарай әріптесім Ақбөпе Тәңірберген жалғайды. Жыл басында президент Қасым-Жомарт Тоқаев үкіметке кешенді шаралар қабылдап, халықтың табысын арттыру бағдарламасын әзірлеуді тапсырды. Бүгін үкімет отырысында 2025 жылға дейінгі құжат таныстырылды. Ол үшін ұлттық экономика министрлігі кедейшілік пен жұмыссыздық деңгейі бойынша елдегі нақты жағдайға талдау жүргізген. Енді кедейлердің санын азайтып, жалақыны көтеріп, жұмыспен қамту бойынша шаралардың тікелей және жанама дейтін екі жолын ұсынып отыр. Тікелей деп отырғаны бюджет қызметкерлердің жалақысын көтеру мен кірістерді теңестіру. Жанама шаралар халықты жұмыспен қамтуға жәрдемдесу, кәсіптік даярлау, қайта даярлау, өндеуші кәсіпкерлердің өнімділігін арттыру және кәсіпкерлікті дамыту арқылы табысын өсу мүмкіндіктерін кеңейтуге бағытталған. Бағдарлама 80 шарадан тұрады. Олар мынадай негізгі бағыттарға бөлінген: халықтың еңбек табысының артуы, кең ауқымды жұмыспен қамтуды дамыту арқылы халықтың табысын арту, сатып алу қабілетін қорғау, еңбек табысының өсуін қамтамасыз ету үшін денсаулық сақтау, білім беру, мәдениет, ғылым салалары жұмыскерлерінің орташа жалақысы көтеріледі. Ал қалтасында дипломы болғанымен жұмыс таппай жүргендерге алғашқы уақытта жастар практикасы бағдарламасы арқылы екі қолға бір күрек ұсынылады. Келешекте жұмыссыз жастар көбейе түспеу үшін оқу орындарының жанынан кәсіптік бағдар берілетін болады. Өзімді жұмыспен қамтимын, кәсібімді ашамын дейтіндердің бастамасына мемлекет тірек болмақ. Оларға жеңілдетілген несиелер, микрокредиттер мен субсидиялар қарастырылып отыр. Ал еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі күнкөріс деңгейінен төмен табыс табатын азаматтар санын азайту бойынша жұмыс атқармақ. Яғни президент айтқан кедейшіліктің шегінде өмір сүріп жатқан халыққа көмек көрсету керек. Сондықтан бағдарлама шеңберінде 2025 жылға дейін 2 миллиондай жаңа жұмыс орындарын құру көзделіп отыр. Бірінші кезекте біз қазақстандықтарға жұмыс тауып беруге дайынбыз. Оған біз дайынбыз. Жаңа айттық қой, 2 миллионнан астам 25 жылға дейін жұмыс орындары құрылады деп. Еңбек министрлігі сол жұмыс құрылған жұмыс орындарға біз жұмысшыларды, қандай жұмыстар болашақта құрылады, соған оқытып дағдылауымыз керек. Және соған жұмысқа орналастыру, жұмыспен қамту орталықтары арқылы, басқа да арқылы біз сол құрылған жұмыс орындарын біз мониторингілеп отырамыз бірінші кезекте. Және сол жерге біз өзіміздің жаңағы мамандарымызды бірінші кезекте жұмысқа орналастырамыз. Еңбек нарығында 300 мыңға тарта жұмыссыз және НИД санатындағы жастар, 80 мыңнан астам мүгедектігі бар және көп балалы аз қамтылған отбасылар бар. Енді әрбір мұқтаж топ үшін арнайы тәсілдер қабылданатын болады. Мұнай саласында қажетті жаңа өндірістерді ашу есебінен тұрақты және уақытша жұмыс орындары пайда болады. Мәселен, Батыс Қазақстан мен Атырау облыстарында 7 жоба жүзеге асырылып жатыр. Соның ішінде 500 мың тонна полипропилен өндіретін зауыт іске қосылмақ. Жылына 1 миллиард газ өңдейтін Қашаған зауытының құрылысы былтыр басталған. Ол 2024 жылы аяқталады. Осындай өндіріс пен құрылыс саласы мыңдаған азаматты жұмыспен қамтиды. Осы жобаларды іске асыру 2022-2025 жылдар кезінде 2,5 мың тұрақты және 12 мың уақытша жұмыс орындарын құруды көздейді. Тұтастай алғанда технологиялар трансферті және тауарлар өндірісін оқшаулау жөніндегі жұмыстар жалғастырылатын болады. Бұл шамамен 3 мың жұмыс орнын құруға мүмкіндік береді. Мұнай газ және кен орындарындағы геологиялық барлау жұмыстарының санын арттыруға бағытталған
Бұлардың шеңберінде 2025 жылға дейін шамамен 2500 уақытша жұмыс орнын құру жоспарланды. Жаңа жұмыс орындарын өндірістік кластер құру, шағын және орта бизнес саласын қаржылай қолдау, ірі кәсіпорындар жанынан шағын кәсіпкерліктің дамуына жағдай жасау арқылы ұлғайту жоспарланып отыр. Құжат бірінші кезекте халықтың нақты табысын арттыруға және жұмыспен қамтуға бағытталып отыр. Экономиканың барлық саласында жұмыспен қамтуға және жұмысшы жастарды қолдауға басымдық беріледі. Азаматтардың табысын арттыру мәселесі бір құжатпен ғана шектеліп қалмайды. Қорыта келгенде ұлттық даму жоспары да, ұлттық жобалар да, жалпы үкіметтің бағдарламалық құжаттарының бәрі де халықтың әл-ауқатын жақсартуға бағытталып отыр. Барлық мемлекеттік ұйымның алдында ішкі нарықты отандық өніммен қамтамасыз ету, еңбек өнімділігін арттыру және тұрақты жұмыс орындарын құру міндеті тұр. Бұл ретте бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып жұмыла жұмыс істеу маңызды. Біздің барлық әлеуметтік-экономикалық саясатымыздың ішіндегі іс-шаралардың барлығы халықтың табыстылығын арттыруға арналуы қажет. Оның ішінде стратегиялық негізде жүзеге асыратын шаралар бар және тактикалық шұғыл түрде атқаратын шаралар бар. Субсидиялау мәселесі, мұнай өнімдерін төмен бағамен бөру жөніндегі мәселелер, яғни осындай көптеген шараларды шұғыл түрде қолға алып жұмыс жасауымыз керек. Қазақстандықтардың табысын арттыруға арналған бағдарлама дайын. Енді қарапайым азаматтарға ыңғайланған осы жобаның жүзеге асырылуында тиянақтылық болса игі. Ақбөпе Тәңірберген, Қанат Еңсебаев, үкімет. Дәл қазіргі таңда жедел шешімді талап ететін басты мәселелердің бірі көлік логистика саласында туындаған проблема. Үкімет жанындағы дағдарысқа қарсы шаралар жөніндегі жедел штабтың кезекті отырыстарында осы жағдай талқыланып жатыр. Мәселен, апта басында кедендік логистикалық инфрақұрылымды дамыту бойынша қабылданып жатқан шаралар туралы қаржы бірінші вице-министрі Марат Сұлтанғазиев баяндама жасады. Қаржы министрлігінің ақпаратына сәйкес, бүгінгі таңда Қытай Халық Республикасы мен шекарадағы Алтынкөл және Достық теміржол өткізу пункттері штаттық режимде жұмыс істеп тұр. Қазіргі таңда 5 автожол өткізу пунктінің 4-теуі ашық және жүктерді қабылдап жатыр. Қалжат өткізу пункті бүгінде эпидемиологиялық ахуалға байланысты Қытай Халық Республикасы жағынан жабық тұр. Тараптар қалжат дулаты қызметін қайта бастайтын нақты күндерді келісіп жатыр. Күні кеше премьер-министр қазақстандық жүктердің транзиті бойынша Әзербайжан мен Грузия келіссөздердің нәтижесін ескеруді, баламалы көлік дәліздерін пайдалану мүмкіндігін қарастыруды тапсырды. Бұл ретте қазақстандық жүктерді тасымалдау тарифтерін төмендетудің маңыздылығын атап өтті. Мәселен, қазіргі күні Каспий арқылы жүк тасымалдаудың маңыздылығы зор. Отандық мұнай, химия және халық тұтынатын өнімдері негізінен құрық порты арқылы экспортталады. Сондай-ақ қазақ астығы мен көмірі шетелге жөнелтіледі. Ендігі кезекте су айлағының жұмыс қуатын 3 есеге өсіру күн тәртібінде тұр. Бұған әлемде болып жатқан геосаяси өзгерістердің де әсері бар. Қазақстандық өндіруші экспорттаушыларды ынталандыру үшін үкімет қажетті қаржылық және сервисті қолдау көрсетеді. Қазіргі таңда 1,5 миллион тоннадай әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарының қоры бар. Өндірісте импорттық тауарларды пайдаланатын өндірушілерді демеу және ішкі нарықты азық-түлікпен толықтыру мақсатында импорттық кедендік баждарды алып тастау мәселесін қолға алуды тапсырды үкімет басшысы. Бизнес-экономиканың локомотиві. Өкінішке қарай кәсіпкерлік сала соңғы 2 жылда бірнеше рет соққы қалды. Пандемия, құрғақшылық, қаңтар оқиғасы, енді міне геосаяси ахуал. Ірілі ұсақты кәсіпкерлердің көбі түрлі қиындықпен бетпе-бет келді. Бұл мәселелер туралы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы басқарма төрағасының міндетін атқарушы Нариман Әбілшайықовтан сұраған едік. Нариман Бақтыбайұлы, кеш жарық. Қайырлы кеш. Әуелгі сұрақ мынандай. Жедел штабтың отырысында кәсіпкерлікке байланысты да біраз мәселелер көтерілді. Проблемалар бар ашық айтылды. Қазіргі уақытта осы ішкі кәсіпкерлік салада қандай мәселелер бар және оның шешудің жолдары қаралып жатыр ма? Осы екінші апта жедел штаб құрылды. Қазақстан Республикасының премьер-министрі өзі басқарып отыр, Әлихан Асханұлы. Күн сайын бұл штабтың отырысы болады. Бұл штабқа тек қана мемлекеттік органдар емес, біздің кәсіпкерлеріміз де қатысып отыр. Мысал ретінде ең басты проблема қазіргі таңда диқандарда. Неге десеңіз, көктем дала жұмысы басталды, минералдық тыңайтқыштар жоқ. Алды күні осы мәселені көтеріп, диқандардың проблемасын көтеріп отырмыз. Қазіргі кезде өзекті сұрақтардың бірі осы. Осы соңғы 5-6 жылдың көлемінде
сіздер, яғни Атамекен кәсіпкерлер палатасы шағын және орта бизнесті, кәсіпкерлікті қолдауға бағытталған түрлі бағдарламаларды қолға алдыңыздар. Оның ішінде бастау бизнесті жекедара атауға болады. Енді жаңа сіздің жауабыңыздан мынадай сұрақ туындап тұр. Енді бұл мәселенің бәрі біз өзімізді отандық нарықта қажетті тауарлармен толық қамти алмауымыздың себебі ма? Мүмкін солай да шығар. Біз осы 5 жыл ішінде бастау бизнеске 180 мың ғана кәсіпкерді оқыттық. Ал енді оқимын деген кәсіпкерлердің саны 1 миллион 200 мың. Әлі күнге дейін оқытылмаған оқимын деген ниеті бар кәсіпкерлердің саны. Сондықтан да бұл жұмысты әлі күнге дейін біз үкіметте айтып отырмыз. Кәсіпкерге бастысы не қажет? Кәсіпкерге ең бастысы жеңілдетілген несие қажет. Сондықтан да осы жеңілдетілген несиені біз жан-жақты беру керекпіз. Я осы жылы бізге 22,5 миллиард теңге қаражат бөлінді. Бірақ та кепілзат мәселесі шешілген жоқ. Көбінесе ауылдық мекендерде беретін кезде кепілзат жоқ. Бірақ та кәсіпорын ашам деген ой бар. Осы кепілзат мәселесін әкімдік тарапынан шешетін болсақ, көптеген проблемалар өз шешімін табады деп сенімдіміз. Өзіміз жеке басым. Одан басқа, өткен аптада біздің кәсіпкерлер осы бәрі білетін қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы бар, бизнес жол картасы бар. Осы бағдарламалар бойынша осы жылға мемлекет өзіне жүктеген бүкіл қаражатты бөледі деп нақты бізге үкімет айтып отыр. Роман Васильевич Склярдың төрағалығымен жиналыс өтті. Қосымша 90 миллиард теңге қаражат осы жылға бөлінеді. Бизнес жол картасы бойынша, қарапайым заттар экономикасы бойынша жеңілдетілген несие бөлінеді. 6% бенен бұл берген тапсырмасын үкімет орындайды деп толық сендіріп отыр. Біз ел экономикасын тұрақтандырып, оны алға бастыру үшін қандай қадамға баруымыз керек? Біз Қазақстанда 16 миллион гектар жерге бидай көкөніс егеріп отырмыз. Осы көлемді осы жылы асырту үшін не қажет? Сіздерге қандай көктем дала жұмысын бастау үшін қандай көмек қажет? Қосымша 80 миллиард теңге кен дала бағдарламасы бойынша бөлінеді. Қосымша 80 миллиард үкіметтен сұрап отыр. Бұл қаражат берілетін болса, бұлар 100 мың гектар емес, 150 мың гектар егуге дайын. Неге десеңіз, енді Украинада болып отқан жағдайды көріп отырмыз. Бұлар көктем дала жұмысын бастамайды. Сондықтан да күзгі таман кезде күнбағыс, бидай бағасы күрт өседі. Бұл Еуропада басты экспортер бұл Украина. Сондықтан да бұл Украина бұл товарды тасымалдаса кім тасымалдайды? Бізде бұл мүмкіншілік бар. Сондықтан мен ойымша біз бұл мүмкіншілікті пайдалануға қажетпіз деп санаймын. Біріншіден, іште баға өспейді. Екіншіден, экономикалық тұрғыдан экспорттық әлеуетті ашып отыр біздің қазақстандық кәсіпкерлерге. Сондықтан да біз күн сайын осы кәсіпкерлермен кездесудеміз. Қостанай, солтүстік қазақстандағы кәсіпкерлер, я осы кен дала бағдарламасы бойынша 900 миллион теңге алам, қосымша 500 миллион берілсе, мен қосымшама, осыншама гектар жер игерем деген ойлары бар, ниеттері бар. Осыған тез арада біз көмек жасау керекпіз деп санаймын. Нариман Бақтыбайұлы, уақыт тауып сұхбат бергеніңіз үшін алғыс айтамыз. Енді осы сіз айтқан мәселелер тез арада шешімін тапсын деген тілек бар. Рахмет сізге. Рахмет сізге. Қазір ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерін тұқыммен, агрохимиямен, техникамен, қаржымен, тағы да басқа қажеттіліктермен қамтамасыз ету мәселелері күн тәртібінде тұр. Көктемгі науқанға керек тракторлар, тұқым сепкіш, топырақ өңдеу құралдары жеткілікті. Ал биыл егіс жұмыстарын жүргізуге қажетті дизель отынымен шаруалар қамтамасыз етілді ме? Тыңайтқыштар мәселесі қалай шешіліп жатыр? Мұның бәрі бүгін үкімет отырысында талқыланды. Көктемгі егіс жұмыстарына қатысты тақырыпты әріптесім Нұрболат Жаңаберген баяндайды. Қыс көбесі сөгілді, жер қарая бастады. Демек, көктемгі дала жұмыстары егістік маусымы басталады деген сөз. Бүгінгі отырыста бірінші боп сөз алған ауыл шаруашылығы вице-министрі Айдарбек Сапаров маусымдық дайындық жұмыстарын баяндап берді. 2022 жылы жалпы егіс алаңы 23 миллион 100 мың гектарды құрайды. Бидай алаңы 285 мың гектарға азаяды. Жем-шөп дақылдарының алқабы едәуір ұлғайтылып 3-6 миллион гектарды құрады. Бақша дақылдарының 2 мың гектарға төмендеді. Түркістан облысында мақта алқаптары 5 мың гектарға өсімі байқалады. Күріш бойынша алқап көлемі 6,5 мың гектарға азайып, 89,9 гектар
егілетін болады. Вице-министр өз сөзінде жоғары рентабілді және дәнді дақылдарға қарағанда майлы дақылдарға сұраныстың жоғары екенін, оған ерекше назар аудару тиіс екенін тілге тиек етті. Жалпы жұмысқа дайындық кезеңінде ауа райы құбылыстарын, топыраққа түскен ылғалдың мөлшерін міндетті түрде есепке алу қажет. Республиканың басым бөлігінде биыл жауын бір келке түспеген, ал оңтүстік аймақтарда қар аз. Ауыл шаруашылығы министрлігі осы мәселелерге қатысты шараларды жедел қолға алды. Шамамен 3,1 миллион гектар алаңында қар тоқтату екізбен жүргізілді. Бұл 2021 жылмен салыстырсақ 2,5 есе көп. Көктемге егіс және егін жинау жұмыстарын жүргізу үшін қосымша қаржыны 70 миллиард теңгеге ұлғайту көзделіп отыр. Бұл қосымша қаражат бөлінсе, ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілерге қолдау да артады. Бұл шамамен 1300 шаруашылықты қаржыландыруға мүмкіндік береді. Айдарбек Сейпұлы, мынау шаруаларды тыңайтқыштармен қамтамасыз ету мәселесі өте маңызды мәселе. Осы бағытта отандық өндірістің үлесі қандай? Олардың шығаратын көлемі 80 мың тонна. Соны олар келісім берді, бірақ баға жағы кішкене жоғарылау. Бағамен қазір келісім жүргізіп жатырмыз. Отырысқа қашықтан қосылған өңір басшылары да егіс науқанына қатысты дайындықтарын баяндады. Қостанай солтүстік Қазақстан әкімдері дайындықтың жүйелі жүргізіліп жатқанынан хабар берді. Көктемде егіс тиянақты болса, күздегі өнім де мол әрі сапалы болады. Мұны шаруалар да түсінеді. Ал Бердібек Сапарбаев егіс науқаны жұмыстарының жүйелі жүруі үшін премьер-министрден екі мәселені реттеп беруді өтінді. Бұл жерде сіздің көмегіңіз керек. Мына көрші мемлекеттен мынау біздің Шу, Талас өзендері арқылы судың көлемін мынау Киров және Орта Тоқай су қоймаларынан алатын. Сіз өзіңіздің әріптесіңізбенен сөйлесіп, келісімшартқа сәйкес су алатын болсақ. Тағы бір өтініш, субсидияға байланысты. Сіз қосымша тапсырма берсеңіз. Біріншіден тезірек осы айда субсидия берілу бастаса. Биыл егістік және оны жинау жұмыстарына былтырғыдан екі есе көп қаржы бөлініп отыр. Азық-түлік келісімшарт корпорациясы форвардтық сатып алуға арналған қаражатты 80 миллиард теңгеге дейін ұлғайтты. Сонымен бірге республикалық бюджеттен науқандық жұмыстарға тағы 70 миллиард теңге бөлінетін болады. Яғни мемлекет биыл егістік және оны жинау жұмыстарына өткен жылға қарағанда екі есе көп. Барлығы 220 миллиард теңгеден астам қаржы бөлініп отыр. Премьер-министр фермерлерге алдымен сұранысы жоғары дәнді дақылдардың егістік алқаптарын ұлғайтуды, бұл ретте өнімді көп беретін және экспортқа шығаратын дақылдарды егуге айрықша көңіл бөлу керек екенін ескертті. Сонымен қатар жауаптыларға минералды тыңайтқыштардың бағасын реттеуді тапсырды. Тыңайтқыштардың бағасы биыл екі есе өсті. Қазфосфат пен қазазот бірден бағаны көтерді. Мұнымен біз келісе алмаймыз. Әрине олардың өздерінің инвестициялық бағдарламалары бар, бірақ бағалар бірден өспеу керек. Бұл мәселені монополияға қарсы органға біз тапсырдық, өндірушілермен бірге бұл мәселені пысықтауымыз керек тез арада. Көктемгі дала жұмыстарына өңірлерде техника сақадай сай, ал дизель бөлшек сауда бағасынан төмен бағада сатылады. Бұл да істің нәтижелі болуына қосылған бір үлес. Күзде егін бітік шығу үшін тырмысып жатқан фермерлердің еңбегі өнімді болады деген үміт пен сенім басым. Нұрболат Жаңаберген, Айдос Ентебеков, үкімет. Қазақстанның астықты аймағы Қостанай. Елдегі егіс алқабының 24% осы өңірге тиесілі. Биыл Қостанай облысындағы егіс алқабы 5 миллион 173 мың гектарды құрайды. Жаздық егіс 4 миллион гектар аумаққа егіледі. Бұл облыс тұрғындарын әлеуметтік маңызы бар азық-түлікпен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Биыл фермерлер құрғақшылыққа төзімді дақылдардың сортын пайдалануды жоспарлап отыр. Облыстағы көктемгі егіс науқанына дайындық барысын әріптесім Мағауия Қалиев тарқатады. Осенняя влагозарядка очень низкая. Те параметры по осенней влаге, они предполагают засуху. Қостанайлық шаруалардың көңілі күпті. Биыл да құрғақшылық болама деген қауіп жоқ емес. Өйткені синоптиктердің болжамынша наурыз-мамыр айларындағы ауа райы өткен жылғыға ұқсас. Ал былтыр мамырдың ортасында 35 градус ыстық болып, топырақтың 10 сантиметрге жуық қабаты құрғақ болған еді. Биыл да ондай жағдайдың қайталанбасына кепіл жоқ. Кәнігі диқан Эдуард Дуреченскийдің айтуынша, мемлекеттің қосымша көмек демеуінсіз қазіргі ауыртпалықты еңсеру қиын.
Нужно пересматривать параметры по кредитованию. Несиелеу бойынша параметрлерді қайта қарау керек. Мысалы, кең дала бағдарламасына сәйкес гектарына 24 000 теңге қаралған. Бұл өте аз. Биыл бидайдың тоннасына кететін шығын 80-90 000 теңге шамасында. Оған тағы техника, тыңайтқыштардың қымбаттап жатқандығын қоссаңыз, тіпті шарықтап кетеді. Сондықтан көктемге кісті жақсы өнім алатындай барлық технологияларға сай өткізу үшін қосымша демеу қаржы қажет. 2 жыл қатарынан қуаңшылық болғандықтан бұл шегіртке қаптап, арамшөп қаулауы ықтимал деген болжам бар. Оған қарсы тұруға бәрінің бірдей қауқары жетпейді. Минералды тыңайтқыштардың бағасы қымбат, ал субсидияның қазіргі мөлшері жұғырымызға жұқ болмай қалды деп отыр. Субсидия қанша баға беріңдер Минсельфоға? 182 000 теңге тоннасына. Для расчета субсидий на удобрение. А фактически сатуатор 220, 240, 260. Евро өзгерген сайын комбайнинг бағасы қымбаттайды. Мында субсидия беретін несі планкасы көтерілмейді, өзгермейді. Хотя евро қымбаттады, комбайнинг бағасы қымбаттады. Жалпы бұл Қостанай облысына өсімдік шаруашылығына 9,9 миллиард теңге субсидия және бюджеттік қаржы бөлініп отыр. Бір қарағанда қомақты. Ал енді өңірдің егістік алқабы 5 миллион гектарға шақсақ, шамамен гектарына 2000 теңгеден ғана келеді екен. Бұл кетер шығынның 20-дан бір бөлігі ғана. Рас, 49 миллиард теңге несиелік қаржы тағы бар, бірақ ол да аздық етеді дейді шаруалар. Көкөніс өсірумен айналысатын Владимир Семейкин техникасын сайлап көктемгі дала жұмыстарына әзірлікті бастап кетті. Шаруашылық 360 гектар суармалы жерге 40 қабат картоп, қызылша және сәбіз өсіреді. Бүгін аймақтағы көкөніс бағасы бір қалыпты болғанымен күзде қымбаттауы әбден мүмкін деп отыр. Қазіргі нарықтық баға біз өсіретін өнімнің өзіндік құнына әсер ететін анық, яғни қымбаттатуға мәжбүрлейді. Бірақ отандық азық-түлік тауарларын өндіретіндер үшін биыл әлемдегі экономикада қолайлы конъюнктура қалыптасып отырғандығын жоққа шығаруға болмайды. Соны пайдалана білуіміз керек. Яғни айтпағы, осы жылы ауыл шаруашылық өнімдерінің экспорттық әлеуетін арттыруға мүмкіндік бар. Ішкі азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету де басты назарда. Сондықтан биыл әлеуметтік маңызы зор дақылдардың көлемін ұлғайту міндеті тұр. Мысалы, Қостанай облысында майлы дақылдардың аумағы 44 000 гектарға, ал жарма дақылдарының көлемі 19 000 гектарға кеңейтілген. Ресми мәліметке сүйенсек, биылғы көктемгі дала жұмыстарына өңірде 20 000-нан астам трактор, 1200 дән сепкіш кешенін тартылады. Айтуларынша, қазір олар толық дайын. Жанар жағармайдан да жетіспеушілік болмайды. Облысқа 71 000 тонна жеңілдетілген бағамен дизель отыны бөлінген. Жалпы 4 миллион 800 000 гектар алқапқа тиісті мерзімінде 2 аптаның ішінде дәнді дақылдар сеуіп шығуға дайынбыз деп отыр. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, үкімет. Қазір үкімет жаһандағы күрделі жағдайды ескере отырып, экономиканы тиімді дамытудың тетіктерін қарастырып жатыр. Ілкімді істер халықаралық агенттіктер назарына ілікті. Мәселен, өткен аптада Standard & Poor's халықаралық рейтинг агенттігі Қазақстанның тәуелсіз кредиттік рейтингін 3B деңгейінде растады. Бұл әрине ел экономикасы тұрақты дегенді білдіреді. Апта ішіндегі әлеуметтік экономикалық маңызы бар жаңалықтарға әріптесім Риат Шони шолу жасайды. Ресейге қарсы салынған санкцияларға қарамастан қазақстандық мұнайды шетелдерге жеткізу қалыпты жағдайда жүріп жатыр. Қазір CPC Blend маркалы отандық қара алтынның бір баррелі 11,5 доллар тұрады. Мұнай теңіз және де құбырлар арқылы Ресейге жеткізіліп, ары қарай танкерлермен шетелдерге жөнелтіледі. Қазір энергетика министрлігі жағдайды күнделікті бақылауға алған. Егер қиындықтар туындаса, жедел шешім шығаруға дайын екендіктерін мәлімдеді. Ресей жаһандық желден ажыратылса да, Қазақстанда интернет тұрақты түрде жұмыс істей береді. Бұл жөнінде цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі мәлімдеді. Яғни біз интернетті тек Ресейден ғана емес, өзге елдерден де алып отырмыз. Сондықтан еш проблема туындамайды. Керісінше, жыл соңына дейін 3 мегаполисте 5G байланыс іске қосылады. Кейін алдағы 2 жылда облыс орталықтарына да жаңа технология тартылады деп жоспарлануда. Ал сапасыз байланыс пен нашар интернет үшін операторларға салынатын айыппұл 10 есе өседі. Министрлік әзірлеген заң жобасын мәжіліс депутаттары мақұлдады. Елде көктемгі егіс науқан жүргізу үшін аграрийлерге сатылатын дизельдік отының бағасы бекітілді. Энергетика министрлігінің мәлімдеуінше, дихандарға дизельдік отын литріне 176 теңгеден саудаланады. Яғни тоннасы 212 000 теңге тұратын болады. Биылғы сұраныс 400,126 000 тонна екен. Министрлік өкілдерінің ақпаратына сай, дихандар осы жылы да еш алаңсыз көктемгі егіс науқанына кірісе алады.
Ұлттық экономика министрлігі, Астана Энергосбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бірқатар нормаларды бұзғандығын анықтап, жаза тағайындады. Енді компания тұтынушыларына қаражатты қайтаруға тиіс. Тағы 6 миллион 126 мың теңге көлемінде айыппұл салынуы мүмкін. Себебі Астана Энергосбыт 2021 жылы қараша, желтоқсан айларында және 2022 жылы қаңтар айында электр энергиясы бағасын өсіргендігі анықталған. Елімізде биыл әуе билеттерінің құны 18%-ке қымбаттады. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің мәліметінше, Шығыс Қазақстан облысында баға 45,7%-ке, Маңғыстауда 43,2%-ке және Түркістан облысында 34,8%-ке өскен. Тек Ақмола мен солтүстік Қазақстан өңірінде ғана баға сол қалпында, ал Павлодар және Жамбыл облыстарында ұшақ билеттерінің құны бұрынғыдан арзандаған. Риат Шони, үкімет. Бүгінге айтарымыз осы. Келесі аптада төрт көзіміз түгел жүздесейік. Ең бастысы, аспанымыз ашық болсын.